моделінің ток кірісі 40 миллиамперлік нұсқасы. Яғни бұл счетчик үшін біз тоқты қалай қосамыз? Бұл счетчик үшін біз арнайы хакс трансформаторын қосуымыз керек. Бұл трансформатор негізгі линия осы бірінші обмотка арқылы өтеді. Ал екінші обмотка бұл 40 миллиампер, максимально 40 миллиампер тоқты бізде счетчикке жібереді. Бұл бізде кіріс I1 арқылы кіреді, және I2 арқылы шығады. Және кері трансформаторға барады. Бұл жерде стрелка трансформатор линияда тоқтың бойын көрсетеді. Біздегі M93 моделінде дисплей бар. Дисплей арқылы бүкіл параметрін бәрін көрсетеді. Бізде қазіргі кезде I1 кіріс бойынша осындай тоқ бар. Екі кнопка арқылы осы дисплей арқылы қозғалтамыз. Бүкіл параметрін бәрін көруге болады. Және осы дисплей арқылы біз настройкаға кіріп, осы құрылғының IP адресін өзгертуімізге болады. Бұл бізде гармоникалар бойынша жиілік және бұрыштар. Инженерік панеліне кіру арқылы біз бүкіл параметр бәрін қарай аламыз. Біздегі және қосымша модуль қосылған. Қосымша модуль бізде Ethernet модуль. Егер де линк жанып тұрса, бұл бізде связь бар екенін көрсетеді. Modbus TCP IP бойынша бізде бүкіл ақпараттың бәрін серверге немесе біздің компьютерімізге жібереді. Бізде жаңа айтып кеткендей, құрылғыны қалай қосамыз? 9 және 10 кіріске фазамен 0 жіберілген, бізде айнымалы ток бойынша құрылғыны жасап тұр. Бұл құрылғыдағы бүкіл параметрмен дисплеймен бірге қарауға, және де Satec компаниясының тегін пас программалық обеспечениесі бар. Яғни сол программа арқылы біз осы Satec компаниясының бүкіл счетчиктерін арқылы жұмыс жасай аламыз, бүкіл параметрін ала аламыз және серверге жібере аламыз. Ол программа туралы кейіннен айтамыз. Бізде SUT 133 XM модель, яғни бұл кәдімгі 133-ке қарағанда қандай артықшылығы бар. Бізде память үлкейтілген, және де бізде бұл модель V1 және VN клеммалары арқылы, яғни өлшеніп жатқан линияның бойынан қуат алып жұмыс жасай алады. Яғни 9 және 10 выход клеммаға кабельдер қосылмаған, қуат келмеген, бірақ та бізде жұмыс жасап тұр, себебі бізде бұл өлшеніп жатқан линияның бойына қуат алып тұр. 133 XM модельдің кәдімгі 133-тен айырмашылығы болса, бізде бұл жерде Dior DRS модулі қосылған. Бұл модуль туралы айтсақ, бізде 12 дискретті кіріс және де 4 реле шығысы бар. Бұл жерде айнымалы ток қосылған, және де бізде Ethernet порты бар. Яғни бұл бізде құрылғымен жұмыс жасауы өте ыңғайлы. Біздегі дискретті кірістер арқылы программа беріп, яғни бізде бұл модельдер тек счетчик ретінде емес, контроллер ретінде де жұмыс жасай алады. Дискретті кірістер арқылы біз әртүрлі датчиктерден, әртүрлі выключателдерден келіп тұрған сигналдарды оқи аламыз. Және де пас программасында біз уставка, логический уставка деген болады. Яғни сол арқылы біз әртүрлі іс-әрекеттерді программасын қоя аламыз. Яғни егер де бірінші дискретті қосылса, реле бір қосылсын деген сияқты логиканы берсек, бізде бұл құрылғы соны жасайды. Бізде дискретті кірістер 11-ші, 12-ші, 13-ші клемма арқылы жасайды. Яғни 11-де 13, 12-де 13 бұл бірінші және екінші кіріс дискретті. Ал модульді қосу арқылы біз 3-ші, 4-ші, 5-ші, 6-ші және солай 12-шіге дейін дискретті кірістер болдырамыз. Бізде релейный шығыс бірінші релейный шығыс, екінші релейный шығыс, үшінші релейный шығыс, 4-ші және 5-ші релейный шығыс. Яғни бұл жерде бізде айнымалы токпен жұмыс жасайды. Осы реле арқылы бізде ток жіберіледі. Бізде қазіргі уақытта пас программасында мынандай логика құрастырылған. Егер де бірінші дискретті кіріс қосылса, релені іске асырсын деген. Яғни бізде қазір бірінші дискретке сигнал келсе, яғни сухой контактпен замкнут етсе, релені қосты. Яғни біздегі лампочка релеге қосылып тұр, модульдегі. Сол арқылы бізде логика орындалды. Уставка арқылы біз тек дискрет емес, басқа да, яғни кернеудің мәні осындайдан асса, дискрет релейканы қос деп айта аламыз. Екінші кіріс.
Бізде сухой контакт, яғни сухой контактпен тоқ келсе, бізде тағы бір екінші релейный выход қосылсын деген. Бізде және де модульдегі дискретті кірістерге де логика берілген. Яғни бізде SM бойынша қосылады. Яғни SM бойынша қалған төрт дискретті кірістер есімі берілген. Көріп тұрғандарыңыздай тағы бір реле қосылды. Егер де біз келесі дискретті кірісті қосатын болсақ, бізде вентилятор исполнитель механизм қосылады. Және бізде құрылғының сол жақ бөлігінде электрикалық схема көрсетілген. Осы схеманы қарап отырып, бұл құрылғы туралы сипаттаманы ала аласыз. Тегін программа пас арқылы логиканы беруімізге болады, және осы құрылғыда келіп тұрған бүкіл ақпаратты қарауымызға болады. Бұл видеода біз тегін пас программасымен жұмыс жасауды үйренеміз. Бұл SATEC модельдермен жұмыс жасау үшін керекті бағдарлама. Бізде қазір 133-ші XM модельмен жұмыс жасаймыз. Оған қосылу үшін бірінші біз конфигурация кіріп, параметр прибор басамыз. Параметр приборда бізде қандай протокол бойынша қосылатынын көрсетеміз. Біз Ethernet-пен қосылғандықтан біз интернетті басамыз, және де оның адресін жазамыз. Адрес приборын барлығын дисплейға қарауға, яғни құрылғының өзінен береміз. Бұл жерде моделін көрсетеміз, және де осы прибордың характеристикасы, яғни оның диапазоны, оның ток кірісі қандай екен бәрін таңдап, ары қарай соединение кіреміз. Соединение бізде қазір Ethernet модулі қосылғандықтан біз IP адрес бойынша қосыламыз. Біздегі IP адрес осындай. Ал порт бойынша барлық SATEC модельдерінде Ethernet-пен қосатын болсақ, порт 502. Бұл дефолтына қойылған. Протокол бізде Modbus RTO немесе Modbus TCP. Қазіргі уақытта біз TCP IP-мен қосылып тұрмыз. Ары қарай бұл программаны қалай қосыламыз? Бірінші режим онлайн басамыз. Режим онлайннан кейін сағатын белгісі, часы реальный времени басамыз. Басқаннан кейін бұл нейін көрсет, біз құрылғымен байланыспағанын көрсетеді. Осында құрылғының уақытын көреміз. Бұл жерден мониторды басып, монитор данлықтың ішінен бүкіл ақпаратты көреміз. Real-time measurements'те бізде осы құрылғыдағы, прибордағы кернеу, ток күші, қуат және тағы да басқа параметрлер көреміз, және олардың барлығы уақытпен көрсетілген. Өте көп параметрлер бар, олардың барлығын настройкада реттей аламыз. Мониторда тек ақпараттардың басқа графикалық бейнемен де көрсетіледі, яғни осциллограмма ретінде. Бізде айнымалы ток қосылғандықтан бізде синусоидан көріп тұрмыз, яғни бұл айнымалы тоқтың осциллограммасы. Бұл жерде векторлық диаграмма да бар, және де ақпараттар бар, яғни бізде тоқтың жиілігі, период, және де әрбір кернеу, яғни тоққа қосылған кернеуді байқай аламыз. Тағы да біз гармоникалар көреміз, яғни гармоника тоқтың негізі параметрлеріне кіреді. Бұл жерде қандай гармоника келіп тұрған көріп тұрмыз. Настройка кіріп, біз общий настройкада құрылғының конфигурациясын өзгерте аламыз. Бұл жерде бізде XM моделінің настройкалары, яғни бұл жерде біз модельмен оның параметрлерін өзгерте аламыз. Бұл жерде бізде режим подключения, яғни біз тоқта қалай қосамыз. Бұл жерде көптеген қосылу түрлері бар, және басқа да негізгі параметрлер көрсетілген. Осыны өзгерту арқылы біз программа құрылғыдағы данныйлардың бәрін ала аламыз. Одан басқа уставка, яғни жаңа модуль, дискретті модульдер қосқан кезде біз уставкамен логика бердік. Яғни бұл жерде мысал ретінде дискретті вход бір қосылса, бізде реле, төртінші реле қосылсын деген программа жазылған. Бұл жерде программаны қою оңай, уставкілерден дискреттер таңдап, яғни триггер ретінде бізде не әсер етеді? Дискретті вход қосылуы немесе өшуі де әсер етеді, немесе реленің өзі де әсер етеді. Одан басқа напряжение тоқтың өсуі, яғни белгілі бір параметрін асып кетуі де бізде действиені жасайды, яғни бізде релені қосады.
реальный выходтар бұл жерде көрсетілген, яғни қалай жұмыс жасайды, нормально открытие, нормально закрыть, сонымен көрсетеді. Дискретті кірістер бұл жерде қалай, яғни бұл жерде тип импульсіні басу арқылы, яғни бір рет басса ұстап қалады, немесе басқаннан кейін өшіру туралы басқа да параметрлер жасайды. Оны жұмыс жасау кезінде тағы да көреміз. Келесі видеода біз Satec компаниясының жаңа модельдерін танысамыз. Pro модельдері қазіргі уақытта бізде EM235 моделі. Бұл құрылғының мүмкіншілігі өте көп. Дисплейде көптеген ақпаратты көрсетеді. Және де үлкейтілген жады бар, яғни памяті өте көп. Келесі видеода осы құрылғымен жұмыс жасауды көрсетеміз.